Айтпақшы, құрдас, анау келеді деген бәле осы келе ме, келмей ме? Кім ол? Ой, осы елдің бәрі күтіп жүр ғой, осы әні келеді, міні келеді деп телефонда бар ма құдасын күткенде? Коронавирус па? Ай, айтпа атын. Жаман нәрсенің атын айтпайды ғой. Ой, сен де қазір уайымың зор екен. Ол не қылады сенің ауылыңа? Келмейді ол. Неге келмейді? Айналамыздың бәріне бұл. О, барса бара береді. Бұл қазаққа келмейді ол. Ай, бері қара. Ауылыңа газ келді ма? Жоқ. Келген жоқ. Ал, асфальт келді ма? Келген жоқ, әлі келеді деп айтып жатыр. А. Бір екі жылдың. Су келді ма? Жоқ, ол келген. Келген жоқ. Ал енді сондай ауылға коронавирус келеді деп қай ойың айтады? Келмейді ол. Ол да жағдайға Ол да жағдайы бар болатын жерге барады да.